саламатсыздар ма бүгінгі сабақта эxtra readин қосымша оқу ә, мәтін берген казақhстанs sporting success қазақ қазақстан спортының жетістіктері жетістігі жеткен which sports do you like watching wатiн ә, саған қай спорт түрін қараған ұнайды which sport do you play қай спортпен айналысасың мәтінге өшік. kazakhstani атлетс are becoming more and more famous for their success in sport қазақстандық спортшылар өздері айналысатын спорт түрімен жетістікке жетуде дейді және сол себепті танымал бола бастап people probably know them best for boxing адамдар оларды яғни қазақстанның спортшыларын әсіресе бокстан жақсырақ біледі бокс бокс арқылы танымал дейді олар kazhstani boers are some of the best boxers in the world қазақстан боксшылары әлемдегі ең үздік боксшылардың бірі kazakhstan often wins olympic gold medals for boxing. қазақстанның боксерлары боксшылары жиі олимпиада ойындарында алтын медаль алады The 2016 summer olympic in rio were kazakhstan's best ever olympic olympics екі мың он жылы өткен риода өткен жазғы олимпиада ойындары қазақстан үшін сол олимпиада ойындарының ішіндегі ең жақсысы ең нәтижелісі болды 207 countries sent over 11,000 athletes to compete in 306 events 2000 2007 мемлекеттен uh, мемлекет өздерінің 11000 спорт атлеттерін спортшыларын жиберді. Олар 306 спорт түрінде жарысты бір-бірімен. 78 countries won medals and Kazakhstan finished 22nd in the medal table. What a fantastic result. 78 жыл іі жүлдеге яғни yani, медаль жеңді медальр алтын күміс іі сосын қола деген сол қатысқан елдердің ішінде 78 сегіз мемлекет сондай іыы медаль жеңді және қазақстан сол медальдық көрсеткіштен жалпы ііі не істеді жиырма екінші орынға ие болды 22 екінші болып келді дейді не деген жетістік ет, дейді иә нәтиже дейді which medals did they win олар қандай медаль жеңді 104 hundred and kazakhstani went to the games and they left with 70 medals қазақстаннан қазақстандық жүз төрт спортшы сол ойындарға барды олимпиада ойындарына барды және олар 17 жеті медаль ұтты they were gold So who ме және ол Олар медальдардың арасында алтын болды әрине алтын болды және сол кім жеңді дейді сол алтындарды the kazhstan swimmers дmитrи balandин a gold medal. and there were also golds in boxing and wi liftin қазақстандық жүзуші дмитрий баландин алтын медаль жеңді және бокстан да алтын медаль жеңгендер болды бокстан және yani, ауыр атлетикадан штанга көтеруден the so, women did extremely well әйелдер әйел спортшылары ә, өте жақсы ә, өнер көрсетті two silver medals were in women's weightlifting and wrestling екі күміс медаль жеңді әйелдер олар ауыр атлетикада және күресте what will happen is the future olympic games алдағы олимпиада ойындарында не болады it will be very interesting to see оны көру өте қызық болатын еді but everyone feels sure that kazakhstan kazakhstans uh, will not be disappointed бірақ бәріміз uh, әр адам сенімді дейді сенімділік білдіреді қазақстан онда не істемейді көрермендерін яғни көңілін қалдырмайды енді жаттығу бір жаттығу берілген екен мына жақта не берілген эbout lympi game шағын мәлімет берілген екен олимпиада ойындары туралы The first Olympic Games were in ancient greece Бірінші, олимпиада ойындары көне грецияда болған they were always in olympia and they probably began in seventeen seven hundred олар тек қана әрдайым әрдайым олар әрдайым Олимпия деген қалада болатын және біздің заманымызға дейінгі жеті жүз жылы басталған дейді иә took place every four year like the modern olympic games ол ә, қазіргі олимпиада ойындары сияқты төрт Түр, ә, жылда бір рет болады дейді болатын еді енді бірінші жаттығуда Read the text again. Are the sentence true or false correct the false sentence. мына сөйлемдер мәтінге сай ма қате ма дейді сай болса дұрыс дұрыс сай болмаса қате болады қателерін дұсыста дейді the first н бірінші сөйлем boxers from kazakhstan often win medals at the olympics қазақстан боксерлары боксшылары олимпиададан медаль жиі медаль ұтып алады дейді its true иә бұны дұрыс деп айта берейік seventy seventy eight countries competed in the twenty sixteen olympic games 2016 жылы бұл олимпиадада 78 команда қатысты дейді бұл қате шығар иә жетпіс команда ол жеңген команда медаль қатысқан командалардың ішінде медаль ұтқан команда ғой жетпіс сегіз сондықтан дұрыс емес false о over one hundred countries won medles жүзден астам ел медаль жеңді дейді бұл да дұрыс емес жетпіс сегіз барлығы қazaktan snt over one hundred atlets to the game қазақстан жүзден uh, астам спортшы жіберді дейді да бұл дұрыс келетін сияқты иә жүз төрт дейді ғой жүзден астам деген дұрыс труe болады төртіншісі Қазақстан 17 медалс. Қазақстан 7 медал жеңді дейді. Жоқ. Олар 17 медал жеңген, е? Қазақстан 10 gold medals in 3 types of sport. Қазақстан 3 спорт түрінен алтын алды дейді. Енді мәтінге қарайық. Мәтінде ә, жүзуден алған болатын, сосын ауыр атлетиканы және күрестен дейді және бұл жерде бокс қалып қойған иә бокс сондықтан бұл қате болады осымен сабақ аяқталды сау болыңыздар